бүгін қарастыратын тақырыбымыз тіл алфавиті синтаксис. Яғни жалпы біз 3-ші бөлімде Python тілінде бағдарламалауды бастадық. Осы тілдің алфавитімен және синтаксисімен танысамыз. Бізге ойлануға арнайы бір сұрақтар берілген. Бұл сұрақтарды өздеріңіз қарап шығып, жауаптарын ойланып көрсеңіздер болады. Жалпы Python тілін үйрену үшін жоғарыда өткен сабақта айтып өткендей, бұл тіл өте оңай, үйренуге және бұл тілде кодты жазу өте оңай. Жалпы кез келген тіл сияқты, яғни сөзді жазу үшін әріпті білуіміз керек, әріптерден сөздер құралады, сөздерден сөйлемдер құралатын сияқты, арнайы біздің өтіп жатқан Python бағдарламалау тіліміздің өзінің алфавиті бар. Алфавиті неден тұрады? Python тілінің алфавиті латын әрпінің үлкен және кіші әріптерінен тұрады. Яғни ABC-дан Z-ға дейін үлкен және кіші әріптер. Сонымен қатар бұл жерде араб цифрларын қолданамыз, яғни 0-ден бастап 9-ға дейін сандар цифрларды нақтырақ айтқанда. Сонымен қатар бұл жерде арнайы символдар қолданылады. Ол біздің күнделікті көріп жүрген арифметикалық амалдар, тыныс белгілері, жақша және тік жақша деген сияқты тағы да басқа символдарды қолданады. Сонымен қатар Python тілінде арнайы қызметтік сөздер деген бар. Яғни қызметтік сөздерді қолдану арқылы біз командаларды жазып, яғни кодты жазып, оны орындауға жібере аламыз. Мысалға қарап отырсаңыздар, қызметтік сөздер деген жерде for, if, class, def, print, input деген сияқты бір қатар сөздер жазылған. Әрине бұнымен тоқталмайды. Бұл тілдің өзінің бірнеше қызметтік сөздері бар. Яғни осыларды қолдану арқылы біз командаларды жазу мүмкіншілігін аламыз. Сонымен қатар бағдарламалау тілінде айнымалы деген ұғым бар. Айнымалы дегеніміз ол мәні мен типі бар шаманы айтамыз. Және бағдарлама құру барысында, яғни жұмыс жасау барысында айнымалардың мәнін өзгертіп отыруға болады. Және бастапқы мәнін көрсетіп кетуге болады. Жалпы яғни идентификатор дегеніміз бұл айнымалылардың атауы. Егер де біз Python тілінде айнымалыны қолданғымыз келетін болса, оны қолдану үшін арнайы оның өзіне арналған шарттары бар. Яғни идентификаторлардың атауы әріппен басталу керек. Сонымен қатар әр қарай цифрлармен немесе әріптер тізбегімен жалғасуы мүмкін. Сонымен қатар латын әріптерінен төменгі сызықпен бөліп жазуға болады, немесе әр сөзді бас әріптерден жазуға болады. Бұлардың барлығын біз идентификатордың атауы ретінде қолданамыз. Бірақ та идентификатордың атауы ретінде біз жоғарыда айтып өткендей, мысалға for, if деген сияқты қызметтік сөздерді оның атауы ретінде қолдана алмаймыз. Тағы да бір ескертетін жағдай, Python-ның әріптер регистрі, яғни үлкен немесе кіші әріп деп жазатын болса, мысалға үлкен А әрпі, кіші А әрпінен айырмашылығы бар, және екі нәрсе болып көрсетіледі. Мысалға біз А1 деп айнымалының атын үлкен бас әріппен жазып, кейін оны А1 деп кіші әріппен жазып шақыратын болса, онда программа оны түсінбейді. Өйткені Python бағдарламасы регистра чувствительный, яғни регистрге мән береді, яғни үлкен әріп және кіші әріп екеніне ажыратады және оған үлкен мән береді. Python тілінің синтаксисіне тоқталатын болсақ, бұл жерде программаға жолдардың, яғни құру барысында басқа тілдерді көрген болсаңыздар, кейбір бағдарламалау тілдерінде әр жолда аяқтағанда нүктелі тұр қою міндетті болады. Ал Python тілінде жолдың соңында нүктелі тұр қою міндетті емес. Сонымен қатар, бірнеше команданы бір жолда нүктелі тұр арқылы жазуға болады. Егер естеріңізде болса, өткен сабақта принтті, яғни шығару функциясын қолданған кезде мен бір қатарда 4 рет 3 рет жаздым. Әрқайсысын бір жолда жазғанда нүктелі тұр арқылы жазған болатынмын. Бұл Python тілінің синтаксисіне жатады. Және программа жазу барысында басқа бағдарламалау тілдеріндегідей begin, end деп немесе жүйелі жақшаларды қолданбайды. Яғни бағдарламаның басы соңы дегенді көрсету бұл жерде міндетті емес. Әрине ол жақшаларды қолданатын орын бар. Ол жерде бұл басқа бағдарламалау тілдерінде егер де біз жүйелі жақшаны ашып және соңында
жауап кететін болсақ, бұл жерде Python тілінде оны 4 бос орынмен, яғни 30 түп дейді, сонымен айыру берілген. Енді осы теориялық материалдарды Python-ды бағдарлама ортасында жұмыс жасау арқылы көрек, яғни бір мысалды алып, соны талдаймыз. Міне, көріп отырғандарыңыздай мен Python ортасын аштым. Осы жерде келесі кодты терек және оған талдау жасайық. Жалпы Python тілінде бағдарлама жазу үшін бізде ағылшын тілі қолданылады, яғни латын әріптерімен жұмыс жасаймыз. Мысалға, мен бірінші жолды A дейм, 4 деп жаздым, соңынан нүктелі үтірп қойдым. Және әрі қарай осы жолда жазуды жалғастырамын. B дейм, мысалға 12 деп жаздым. Сонымен қатар C дейм 10 деп жазамын. Көріп тұрғандарыңыздай, мен 3 жолда жазатын ақпаратты бір жолға жаздым. Әр жолдың мәліметтерінің соңынан нүктелі үтірп қойдым. Бірақ C дейм 10-нан кейін нүктелі үтірп қоймаймын. Бұл дегеніміз не істедік? Бұл жерде A деген айнымалыны алдық және оған 4 мәнін меншіктедік. Содан кейін келесі B деген айнымалы алдық және оған 12 мәнін меншіктедік. Сонымен қатар C айнымалысын алдық және 10 мәнін осыған меншіктедік. Бұл жерде менде 3 айнымалы берілген. 3 айнымалы мен латынның кіші әріптерін қолдану арқылы жасадым. Яғни кейін мен есептің ішінде жұмыс жасағанда бұл айнымаларды шақыру немесе тағы басқа әрекет жасаған кезде міндетті түрде латынның осы кіші әріптерін жазу арқылы оған обращение жасай аламыз. Келесі қадамда не істеу керек? Бұл үш айнымалының мәнін қосу керек болады дейік. Яғни суммасын табу керек, қосындысын табу керек болса, онда мен бұл жерде былай жазамын. A тен A қосу B қосу C. Әзірге мен барлық кодты жазып аламын. Содан кейін print, яғни шығару операциясына A деп жазып алдым. Көріп тұрғандарыңыздай, менің кодым үш жолдан тұрады. Бірінші жолда мынау ақпарат, екінші жолда келесі қосындысыларын ақпарат және print A. Енді талдайық. Бұл жерде талдауға келетін болсақ, не нәрселер берілген? Яғни A, B және C дегеніміз бұл менде айнымалылар. Және әр қайсында сәйкесінше 4, 12 және 10 деген мәнге тең болып тұр. Екінші жолда 3 санның қосындысын бір айнымалыға меншіктедім. Алайда бұл жерді көріп тұрғандыңыздай A деген айнымалыға қайтадан A қосу B қосу C деп, яғни 3 айнымалының қосындысын меншіктедім. Яғни бұл дегеніміз Python-да A-ның мәні бірінші жолда 4 болатын болса, екінші жолда A-ның мәні, яғни A айнымалысының мәні осы үш айнымалының мәндерінің қосындысына тең. Және үшінші жолда мен A айнымалысының мәнін экранға шығардым. Яғни print шығару функциясын қолдану арқылы жақшаның ішіне A-ны бердім. Бұл дегеніміз, яғни A-ның мәнін экранға шығар деп тұр. Енді бұл бағдарламаның жауабын алу үшін біз оны орындауға жібереміз. Міне, мен Enter-ді бастым. Сәйкесінше 26 деген мәлімет алдым. Көріп тұрғандарыңыздай, бізде егер де жолдың алдында міне 3 тырнақша белгісі болса, бұл дегеніміз кодты жазып жатқанын білдіреді. Міне тырнақша жоқ жері, бұл жерде бізде мәліметтің, яғни результат ретінде, нәтиже ретінде шығып тұрғанын көреміз. Python бағдарламасы не істеді? Әр жолды оқу арқылы машиналық тілге аударды. Содан кейін бізге нәтижені экранға шығарып берді. Егер де осы компьютер жадында айнымалдардың мәндерін өзгерту шартын кесте түрінде беретін болсақ, оқулыққа оралайық. Бұл жерде міне кесте берілген. Бұл жерде қалай іске асады? Яғни ұяшықтар бізде әр бір айнымалын жеке-жеке сақтайды. Бірінші ұяшықтың аты A айнымалысына тән, екінші B және C. Сәйкесінше олардың мәндері бар. Яғни A айнымалысының мәні 4-ке тең, B айнымалысының мәні 12-ке және C айнымалысының мәні 10. Кейін біз оларды қосуға мәлімет бердік. Оны және A ұяшығына A айнымалысына меншіктеп қойдық. Олай болса, екінші кестеге қарап, бұл жерде уже ұяшық атауы A, B, C сол қалпында қалды, бірақ ұяшық мәндері өзгерді. Бұл жерге
мұқият қарайтын болсақ, а айнымалысының мәні 4-ке емес, уже 26-ға тең, өйткені біз бағдарламамызда екінші жолда а тең, а қосу б қосу ц деп үш айнымалының қосындысын алғамыз. Яғни уже бұл жерде ол а-ның мәні осы үш айнымалының қосындысына тең. Бірақ та б және ц айнымалысының мәндері сол қалпында қалады. Өйткені біз ол айнымалыларға ешқандай басқа айнымалыларды, басқа мәндерді меншіктемедік. Берілген программада біз көріп отырғандарыңыздай барлық әрекет тізбектеліп рет-ретімен орындалғанын көрдік. Олай болса, мұндай бағдарламалауды сызықтау орындау деп алады. Яғни сызықтық алгоритм бірінен соң бірі табиғи реттілікпен бір реттен орындалатын алгоритмдік құрылым. Яғни ешқандай бұл жерде таймақталу немесе қайталану әрекеттері жоқ. Сонымен қатар тізбектеле бірінен кейін бірі орындалатын болса, мұндай алгоритмді біз сызықтық бағдарлама деп атай аламыз. Жалпы бағдарламалау тілінде амалдар мен өрнектермен қалай жұмыс жасаймыз? Біз төменде кестеде көріп тұрғанымыздай, кез келген арифметикалық амалды орындай алады екеміз, бірақ біз күнделікті білетін 4 арифметикалық амалдан басқа бұл жерде кестемізде тағы да қосымша 2 басқа амалдар көрініп тұр. Яғни бұл амалдар нақты бағдарламалау тілдерінде қолданылады. Көріп тұрғанымызда x қосу y, x азайту y, x көбейту y және x бөлу y. Бұл 4 амал бізге математика пәнінен таныс. Енді келесідегі амалдарға өтейік. X-тан кейін бізде 2 тік сызықша, яғни бөлу амалы және y деп жазған. Бұл дегеніміз нені білдіреді? X-ті y-ке бөлгендегі бүтін бөлігін мәнін есептейді. Мысалға, біз бір санды екінші санға бөлеміз, ол бастапқы санымыз екінші санға қалдық арқылы бөлінеді. Олай болса, соның бүтін бөлігін алуды білдіреді. Екінші амал бұл жерде x және процент белгісін көріп тұрмыз, пайыздық белгі. Содан кейін y. Бұл дегеніміз x-ті y-ке бөлгендегі қалдығының мәнін есептейді. Ол дегеніміз мысалға бірінші санды екінші санға бөлгенде қалдық бөлігін біз есептеп және соны экранға шығарамыз. Мысалға қалай жасауға болады оны? Бұны орындау үшін мысалға біз кез келген екі санды алайық, 5-ті 2-ге бөлеміз. Бағдарламалық тілінде бұл былай жазылады. 5 және 2 таяқша 2. Бұл жерде слэш деп аталады, 2 қисайған таяқша. Бұл есептің жауабы не болуы мүмкін? Яғни біз 5-ті 2-ге бөлеміз. 2, 2-ні 2-ге бөлеміз 4 және қалдығы 1. Бұл жердегі бізде мынау амал бойынша алынатын жауап ол 2, яғни міне бүтін бөлігі 2-ге тең. Бізде жауап осылай болады. Ал егер де бізде осы екі санның ортасында процент белгісі болса не істейміз? Яғни пайыздық белгі болған жағдайда, жоғарыда айтып өткендей, бізде екі санды, яғни бірінші санды екінші санға бөлген кезде, соның қалдық бөлігін табу керек болады. Яғни, міне осы мысалды алатын болсақ, 5-ті 2-ге бөлдік, 2-ден бердік, 2-ні 2-ге көбейттік 4 болды, және 2-ні 5-тен 4 азайтқанда бізде 1 қалдық қалды. Міне осы қалдық бізде есептің жауабы болып табылады. Яғни бүгінгі жаңа екі амал бұл бірінші санды бір санды екінші санға бөлгендегі бүтін бөлігін алу амалы және бір санды екінші санға бөлгендегі қалдық бөлігін алу амалдары осындай орындалады. Көріп тұрғандарыңыздай мысалға міне белгілі бір реттері бар, өзінің орындалу ретін білеміз, математикалық ретті, яғни заңдылықты қолдана отырып орындаймыз. Мысалға бізде мысалдар келтірген 25 бөлу 7 тең 3-ке дейді. 25 бөлу 7 тең 4-ке дейді. Бұл дегеніміз біріншіде біз 25-ті 7-ге бөліп бүтін бөлігін алдық және 25-ті 7-ге бөліп қалдық бөлігін алдық. Осыны қазір тақтамызда орындап көрейік. Мысалға 25-ті
7-ге бөлетін болсақ, бұл жерде біз білеміз, нешеден беруге болады. 4-ден берсек 28 артық, сондықтан 3-ден береміз. Бұл жерде бізде 3 жерде 7-міз 21. 25-тен 21-ді алатын болсақ 4 болады. Бізде біріншіде бүтін бөлігін тап деп тұр, екіншінде қалдық бөлігін тап деп тұр. 25-ті 7-ге бөлгенде бүтін бөлігі 3-ке тең. 25-ті 3-ке бөлгенде қалдық бөлігі 4-ке тең. Яғни біздің кітабымыздерде оқулықтағы ақпарат міне осылай берілген. Осы ретпен 15-ті 20-ға бөлгенде 0 дейді, яғни 0 бүтіннен басталады. 15-ті 20-ға бөлгенде қалдық бөлігі 15-ке тең екен. Сонымен қатар 8-ді 8-ге бөлгенде бүтін бөлігі 1, 8-ді 8-ге бөлгенде қалдық бөлігін ал дейді, ол бізге 0-ге тең. Міне осылай соңғы екі амал орындалады. Өткен сабақта біз экранға мәліметтерді шығару функциясымен таныс болғанбыз. Ол print деп аталатын. Бұл кез келген нәтижені немесе кез келген мәлімдемені экранға шығаруға арналған функция. Сонымен қатар бүгінгі өтетін функциямыз бұл input функциясы, яғни input деген функциямыз бағдарламаға жолдық деректерді енгізеді. Жолдық деректер дегеніміз ол сөздерден тұрады, символдан тұратын деректерді атаймыз. Ал сандық деректі енгізу үшін бұл функцияның алдына міндетті түрде int сөзін қосып жазамыз. Келесі екі мысалды қарастырайық. Бұны орындау үшін Python бетін ашайық. Міне Python ортасында орындауды бастаймыз. Бұл үшін мен екі айнымалыны аламын. A және B айнымалысын. Сәйкесінше бұл жерде мен әзірге жолдық мәліметтерді енгізуді қарастырамын. A тең input дедім. Сәйкесінше B айнымалысын алып, бұл жерде де жолдық мәліметтерді енгізуді көрсетемін. Келесі қатарда мен C деген айнымалыны аламын. Сол айнымалыға A және B айнымалыларын қосындысын таңдаймын. Бұл жерде C айнымалысын экранға шығару керек болады. Енді қараңыздар, бұл тапсырманы орындау үшін мен Run модульді басам. Және де, егер де мен экранға сандық мәліметтерді беремін, содан кейін оның қосындысын алуға тырысамын. Алдымен нәтижесін экранға шығарайық, содан кейін талдауға кірісеміз. Ол үшін Run модульді бастым. Міне менде сақтауды сұрайды, яғни OK деп келісемін. Қараңыздар, мына жерде менде басқа терезе ашылды, осы жерде мәлімет енгізу керек. Мен сандық мәліметтер беремін. Мысалға 5 болсын және 15 болсын. Енді қараңыздар, біз егер 5-ке 15-ті қосатын болсақ, біздің есебіміздегідей, яғни бұл жерде біз 20 деген жауап алу керек едік. Бірақ та бұл жерде A және input B input болғандықтан, мен жоғарыда айтып өткендей, input бұл жолдық мәліметтерді енгізуге арналған. Олай болса, біздің енгізген сандарымыз Python үшін жолдық мәліметтер, яғни мәтін ретінде есептеледі. Бұл екі сан қосылмайды, сәйкесінше мәтінмен жұмыс істеу қосу амалы, яғни біріктіру амалы орындалады. 512 деген жауап аламыз. Қазір мен Enter-ді басам пернетақтада, сәйкесінде көріп тұрғанымыздай 515 деген санды алдық. Бұл екі санды қосқан жоқ, тек біріктірді. Ал енді қараңыздар, енді қалай біз 4-ке 12-ні қосамыз, немесе 5-ке 15-ті қосамыз және қосындысын ала аламыз. Жоғарыда айтып өткендей, біз санды енгізу үшін, яғни сандық дерек енгізу үшін input функциясының алдына int сөзін қосуымыз керек. Яғни мен кодты қайта жазбаймын, сондықтан тек input-тың алдына қоямын да int сөзін жазып, input-ты толығымен жақшаға аламын. Жақшаны аштым және соңында жабуды ұмытпаймыз. Int деп міне қостым. Басқа жолдар мен сол қалпында қалады, яғни C тең A мен B-ның қосындысына және print C. Енді мен бұны орындауға жіберемін. Run модуль, OK келсемін. Енді қараңыз, міне терезе ашылды. Бұл жерде сол мәндерді берейік, мысалға 5 және 15. A тең int input болғандықтан және B тең int input болғандықтан менің қазіргі бағдарламам 5 және 15 дегенді сан екенін түсініп тұр. Содан кейін нәтижесі сәйкесінше осы екеуінің қосындысына тең болады. Enter-ді басамыз. Міне біз 20 деген
мәнді алдық. Егер бағдарламамызға тоқтайтын болсақ, бұл жерде А, Б және С бұлар бізде айнымалылар. Екінші мысалымызға сәйкес А айнымалысының мәні сан болады. Және Б айнымалысының мәні сан болады. С айнымалысының мәні ол А және Б айнымалыларының мәндерінің қосындысы. Төртінші жолда осы С айнымалысының мәнін экранға шығарып тұрмыз. Сәйкесінше 20 деген жауап алдық. Жалпы бірінші және екінші мысалға тоқтайтын болсақ, бірінші мысалда А және Б айнымалыларының мәндері жолдық мән ретінде қарастырылды. Және қосу амалы екеуін біріктіріп, экранға бірігу операциясының нәтижесін шығарды. Ал екінші мысалда, яғни мынау берілген кодта, бұл жерде бізде А және Б айнымаларының мәндері сан ретінде қабылданды. Сондықтан бұл жерде қосу амалы орындалып, нәтижесінде біз 20 деген мәнді алдық. Әрі қарай Python тілінің синтаксисін пайдаланып, бағдарлама жазу жолдарын үйренеміз. Ол үшін практика, яғни тәжірибелік жұмыстар жасап көрейік. Мысалға, бізде мынандай есеп берілсін. Сынып бөлмесінің ауданын есептеу. Сынып бөлмесінің ұзындығы А мен берілсін, және ені Б айнымалысымен берілсін. Осы бөлменің периметр мен ауданын есептейтін сызықтық бағдарлама құру қажет. Ол үшін не істейміз? Алдымен есепті шығармас бұрын алгоритмін құрамыз. Ол үшін тік төрт бұрыштың периметр мен ауданын табатын белгілі екі формуланы қолданамыз. Ол бізде P тең 2 көбейтілген А қосылған Б периметрі және S тең А көбейтілген Б. А және Б айнымалыларын аламыз дедік. А айнымалысы бізде бөлменің ұзындығын білдіреді. Ұзындығын беру үшін біз сандық деректі қолданамыз. Олай болса, бұл жерде біз біріншіден инпутты қолданамыз, яғни бізге мәліметті пернетақтадан енгізу керек. Сонымен қатар, бұл сандық мәлімет болу үшін оның алдында int қызметтік сөзін жазамыз. Олай болса, int-ті жаздық, жақшаны ашып, осының ішінде input-ті жазамыз. Жақшаның барлығын толығымен жабамыз, ұмытпаймыз. Келесіде B айнымалысын аламыз. Ол жерде де келесі мәліметті енгіземіз. Int. Бұл да сандық жол, сондықтан бізде тура А айнымалысы сияқты жазылады. Келесіде біз периметрін табу үшін P үлкен әріпін алайық. Бұл бізде P айнымалысы болып табылады. Және P айнымалысының мәні формулаға сәйкес 2 көбейтілген А қосылған баға. Яғни 2 еселенген ұзындығы қосылған еніне. Біз бұл жерде үшінші жолда бөлменің периметрін таптық. Енді ауданын табамыз. Ол үшін S долларға, яғни бас әріппен жазып аламын. S айнымалысын. Және сәйкесінше формуланы жазамыз. А көбейтілген B. Яғни ауданын табу үшін ұзындығын еніне көбейтінеді. Енді бізге әрқайсын экранға жауап ретінде шығару керек. Олай болса, мен шығару функциясын қолданамын. Ол функцияның аты print және жақшада сәйкесінше мәліметтерді енгізу керекмін. Мен мысалға периметр деген сөзді жазамын. Бұл дегеніміз тырнақшаға жазылған кезде осы сөздің ешбір өзгерісіз экранға шығатынын білдіреді. Периметр деп жазып алдым, тырнақшаны жаптым, үтірді қойдым және периметрдің нәтижесін беретін айнымалы бұл бізде бас әріппен берілген P әрпі. Міне осы әріпті жазамыз. Бұл бізде периметрін экранға шығаратын команда. Келесі тура осы әдіспен ауданын экранға шығарамыз. Олай болса, тырнақшаны жазамыз, аудан дейміз және тырнақшаны жабамыз. Содан кейін үтір қойып, ауданын есептейтін айнымалын табамыз. Ол бізде долларовый S және ол бас әріп. Міне бізде ауданын экранға шығаратын код жазылды. Яғни біздің бағдарламамыз сызықтық бағдарлама. Яғни ол рет-ретімен орындалатындықтан біз сызықтық бағдарлама дейміз. Сонымен қатар бұл жерде бізде екі амал формула жұмыс жасап тұр. Бұл бөлменің периметрін табу және
бөлменің ауданын табу. Және 5-6 қатарда екі команда бар, бұл периметрін экранға шығарады, сонымен қатар ауданын экранға шығарады. Бағдарламаны орындауға жіберейік, ол үшін RAN модульді таңдаймыз. RAN модульді таңдағанда бізде міндеттерді сұрайды, я деп келісеміз, содан кейін мені біз келесі терезеге өтеміз. Бұл терезеде біз A және B айнымаларға мән береміз. Мысалға, енгізу керек болады бізге ұзындығы және ені. Келесі екі санды берейік. 5 және 3 болсын. Ұзындығы 5 және ені 3. Enter'ді басамыз, сәйкесінше нәтиже болады. Периметр 16-ға тең, ауданы 15-ке тең екен. Бұл мысалда біз бөлменің периметрін және ауданын табатын есепті шығардық. Тағы да бір амалды қарастырайық. Бұл жерде біз цифрларды қосу есебін қарастырып көреміз. Мысалға, бізде 3 таңбалы N саны берілген. Осы санның бірінші және соңғы цифрларының, яғни жүздігі мен бірлігінің қосындысын экранға шығар деді. Қалай жасау керек? Бұл есепті шығару үшін алдымен біз алгоритм құрып аламыз. Яғни бізде 3 таңбалы сан берілген. Оны алдымен біз бірінші сан, яғни жүздігін, сонымен қатар бірлігін анықтап алуымыз қажет. Оны қалай табуға болады? Берілген 3 таңбалы сан, егер де жүздігін табу керек болса, оны, яғни берілген санды 100-ге бөлеміз. Және соңғы цифрын табу үшін, бірлігін табу үшін, оны 10-ға бөліп, және қалдық бөлігін аламыз. Өзіміз өткен тақырыптағыдай, соңғы біз математикалық амалдардан басқа, арифметикалық амалдардан басқа, бағдарламалау тілінде қолданатын екі амалды өткен болатынбыз. Екі тік сызықша, ол бізде бүтін бөлігін алады, бірінші санды екінші санға бөліп, ал егер де пайыздық белгі болса, ол бірінші санды екінші санға бөліп, бөлгендегі қалдық бөлігін алады. Міне осы амалдарды қолдану арқылы біз есепті шешуге тырысамыз. Оның бірлігін және жүздігін тауып алғаннан кейін екеуін біріне бірін қосып, оны экранға шығарамыз. Ал оны орындау үшін Python бетіне өтейік. Біз айтқандай 3 таңбалы санымыз n саны арқылы береді. Ол үшін n-ді аламыз және оны пернетақтадан енгіземіз. Ол үшін int input-ты жазып алуымыз қажет. Міне, бұл амал маған пернетақтадан мәнді енгізуге мүмкіншілік береді. Келесі бір айнымалыны аламын. Бұл A айнымалысы және бұл N санын мен енгізген 3 таңбалы санды 100-ге бөледі де, соның бөліп бүтін бөлігін алады. Олай болса N-тен N бөлінген, яғни осы амал 2 қисық слэш. Бұл бізде берілген санды 100-ге бөліп, оның бүтін бөлігін алуды білдіреді. Бұл айнымалысында енгізілген санды 10 санына бөліп және оның қалдық бөлігін алуға жұмыс жасайды. Келесіде мен үшінші бір айнымалыны алып осы екеуінің қосындысын жазуыма болады, немесе бірден шығару функциясын қолдану арқылы принтке A қосылды деп жаза салсам да болады. Мұның ешқайсысы қатесі емес, бұл да дұрыс және синтаксистің ешқандай ережесін бұзбайды. Сәйкесінше жауапты аламыз. Ал енді мәнді енгізіп көрейік. Ол үшін run модульді басамыз. Окей. Міне бізде терезе ашылды. Осы жерде бізге бірінші 3 таңбалы санды беру керек. Ол үшін пернетақтадан 3 таңбалы санды тереміз. Сәйкесінше, егер де біз ойша бөлетін болсақ, 456-на бөлген кезде бізде қандай сан шығады? 4 шығады, бүтін бөлігін аламыз 100-ге бөліп, және 456-ны 10-ға бөліп қалдық бөлігін алсақ 6 болады. Олай болса, бізде A мен B-ның қосындысын тап деп тұр, олай болса, бұл жерде бізде 10 деген санды нәтиже ретінде алуымыз керек. Enter-ді басамыз, міне бізде 10 саны пайда болды. Әзірге бүгінге осы тапсырмаларды орындадық.